Құрметті ұстаздар мен әріптестер, қазақ тілін оқытуды ақпараттандыру электрондық ресурстар мен цифрлық технологиялар курсы бойынша 7-ші дәрісімізді бастаймыз. Қазақ тілінің электрондық лексикографиялық ресурстары. Олар қандай? Екі тілдік, үш тілдік аударма сөздіктер, энциклопедиялық сөздік, электрондық сөздік, электрондық анықтама, электрондық энциклопедия және тағы басқалар. Электрондық сөздіктердің артықшылықтары қандай? Сөз тізбенің кең көлемі, ақпарат іздеудің жылдамдығы мен ыңғайлылығы, сөздің дыбыстық және графикалық суреті, иллюстрация, сөз жайында мәліметтердің толығуы мен жаңару мүмкіндігі, сөз мағынасының жан-жақты ашу мүмкіндігі. Яғни бұлды осы туралы ғалым Гүлжейхан Қабденова осындай пікірлерді айтқан. Электрондық сөздіктің ақпараттық әлеуеті, электрондық сөздік әртүрлі себептермен қағаз сөздіктерге енбей қалған көптеген мәліметтер ене алатын ерекше лексикографиялық нысан болып табылады. Егер бұрынғы қағаз сөздіктерде сөздікті жасаушы және оны тұтынушы болса, қазіргі электрондық сөздіктерде тұтынушы, әрі жасаушы рөлінде көрінеді. Яғни екі рөлде электрондық сөздіктер тіл үйренушілерге көмекші құралдар ретіндегі артықшылықтары электрон сөздіктердің. Электрондық сөздіктерді пайдалану ақпарат алмасу қашықтығын жояды, қабылдайтын ақпарат көлемі бірнеше мәрте артады. Еректерді мол көлемді сақтай алады. Көшіру, өңдеу, жаңарту мүмкіндіктері бар сөздер дыбысталады. Қажет деген ақпаратпен толыққанды танысу барынша тез жүзеге асады. Тіл тұтынушы сөздік жасауға қатыса алады. Тіл үйренушілер осы сөздіктердің көмегіне арқа сүйеп, тілді тез үйреніп меңгере алады. Қазақ тілінің электрондық лексикографиялық ресурстар жүйесі, сөздік KZ, қазақша орысша сөздігі, қазақша сайты AB-Lingvo, қазақша орысша қазақша сөздік, Lingvo Yandex.ru қазақша орысша қазақша сөздік, сөзімен қатар Лена Шмидттің құрастырған ағылшынша орысша қазақша сөздіктері kazakhglossary.com, онда 455836-дан астам термин бар екен. Қазақша ағылшынша орысша сөздік 10,000 сөздік қамтыған. Сонымен қатар Википедия ашық энциклопедиялық сөздігі, сосын termin.com, termin.kz, әртүрлі ғылым салаларының терминдеріне арналған орысша ағылшынша екі тілдік сөздіктер. Termin.com KZ және Termin.com сайты деген ол мектеп терминологиясы бөлігінде барлық мектеп пәні бойынша 22.054 термин тіркеген екен. Ой, кешіріңіздер, 2.254 термин тіркелген. Мұнда қазақ тілі пәнінен 197 термин тіркелген. Әр сынып бойынша бөлік тыңдауға болады. Қазақ әдебиеті бойынша 34 термин табылады осы сайтта. Мысалы, абайтану дегенде, абайтану қазақ әдебиеттану ғылымының әдебиет тарихының үлкен бір саласы. Абайтану кемеңгер ақынның өмірі мен шығармашылық өнері, философиялық, қоғамдық, эстетикалық көзқарастары, қазақ поэзиясындағы өлең жүйесін, ақындық тілді дамытудағы үлесі, музыкалық мұрасы жайлы сан салалы зерттеу еңбектерді қамтиды деп абайтануға осындай анықтама берген. Электрондық сөздіктерді қолданудағы қауіп. Лена Шмидт құрастырған ағылшынша орысша қазақша үш тілдік сөздікте сөздер қатемен берілген. Мысалы, көп сөздердің аудармалары қате берілген, ағылшынша және орыс нұсқасы бар, қазақша аудармасы берілмей кеткен сөздер жиі кездеседі және іздеу өте қиын. Көп мағыналы сөздердің көрініс таппауы бұл сайтқа әлі көп ізденіп жұмыс жасау керек деп дегенді білдіреді. Бұл мемлекеттік тіл қазақ тілінің жаңағы әлеуметтік және
тилдик алуетин алуетине кичкене нуксан келтирет деп ойлойбуз осындай сапасы сөздүктөр. Жанар сөзүн алатын болсок, ошо сөздүктө казак тилинде агылшынчадагы outlook, panorama, form сөздөрүнө орусча внешний вид, панорама, вид сөздөрү менен синонимдик катар курамайт, я арине. Онда бир синонимдик катарда берилген. Ахмет Байтурсун атындагы тил билими институту дайындаган казак тил корпусу ұлттық корпус дегеннің өзіне, бұл тілдің сөздік қорын грамматикасын бір базаға жинақтап, пайдаланушылың мүмкін болатын сұраныстарына қарай жасалған іздеу жүйесі бар ресурсты ұлттық корпус деп атаймыз. Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институты дайындаған қазақ тілінің ұлттық корпусы нелерді қамтиды? Цифрлық қазақ тілі, смарт іздеу жүйесі, мәтіндер базасы, реттелген мәліметтер жиынтығы, зерттеу жұмысының материалы, түсіндірме сөздік, анықтағыш, яғни осындай бағытта жұмыс істеген. Қазақ тілі ұлттық корпус не үшін қажет? Ұлттық корпус алдымен тілдің лексикасы мен грамматикасын, ондағы жүздеген жылдар бойы болған өзгерістерді ғылыми зерттеу үшін қажет. Қазіргі технологиялық дамудың арқасында ақпаратты іздеуді оңтайландырады ұлттық корпус. Ауқымды материалдарды талдау, өңдеуді, статистикалық мәліметтерді алуды оңайлатады. Қажетті сөздіктерді корпус базасына негіздеп құрастыру мүмкіндігі болады тағы басқа. Яғни көп мүмкіндіктер көп. Қаз, корпора, кейзет деген сайттан қарай аласыздар. Ұлттық корпустар тілді ана тілі мен шет тілі ретінде үйрету үшін де маңызды. Әлем тілдерінде оқулықтар мен оқу бағдарламалары қазір корпусқа бағытталған. Шетелдік мектеп оқушысы, мұғалім, журналист, редактор мен жазушы корпусты қолдана отырып, бейтаныс сөзді немесе грамматикалық форманы қолдану ерекшеліктерін тез әрі тиімді тексере алады. Корпус кәсіби лингвистерден бастап, мұғалімдерге, білім алушыларға, тіл үйренушілерге, жалпы қазақ тіліне қызығушылығы бар көпшілікке арналған. Жұртшылыққа еркін қол жетімді, оны Қазкорпора жаңағы кейзет сайтынан қарай аласыз. Алматы қазақ тілі корпусы бар, тағы да Алматы қазақ тілі корпусы АКТК. Қазіргі таңда корпустың көлемі 40 миллиондан астам сөз қолданыстарынан тұрады. Корпус мәтіндері автоматты морфологиялық талдағыш көмегімен белгіленген. Корпустағы 86% сөз формаларына грамматикалық талдау жасалынған, яғни өте қолайлы, сіздерге өте пайдалы. Корпуста амонимия алынған жоқ, яғни әрбір сөз форма талдауының барлық мүмкіндіген нұсқалары беріліп, контексті ескермей тіркелген. Қорытынды, қазақ тілінің электронды лексикографиялық ресурстары қазақ тілі мен әдебиетін оқытудың ең маңызды ақпарат көздерінің бірі. Тіл жанды құбылыс, ондағы өзгерістердің барлығын электрондық сөздіктерден көруге болады. Лексикографиялық ресурстар үздіксіз жаңартылып отырады. Тіл үйренуде пайдаланылатын электрондық сөздіктерді дайындаушылардың кім екенінен хабардар болған жөн. Лингвист ғалымдар тіл білімі институттар мен кафедралары дайындаған немесе солардың қатысуымен дайындалған лексикографиялық ресурстарды қолданған абзал. Яғни көбінесе дилетанттардың қолынан жасалынған әдебиетке көп абай болған жөн, өйткені негізі тілші ғалымдар жасаған сөздіктер мен жұмыс деген дұрыс, электрондық ресурстармен жұмыс деген дұрыс. Назарларыңызға рахмет.